Шилдыманлы сивехел хыжаюлзан, катаран вылянза духаган хевелень пәрремеш пайырген ошшине дуйныевер, шынны жерема кырца чердень чечек шуралать. Юргаяса кетмезерех иреклехе дурдынза шүргүннене ихравлать. Шутчандалыга ыйхыран выран маченеген хыюллы чечеге авалхи чаваш чундан юратса шеш пельят пана. Ачашын шемжен илденеген зымахра паян міндарын шухыш пурынать. Вундо хырмы жемерен юлашки гунезенже шербе уеснегені казаккасы ялінже күнжуды гурна паттыр поэдымыр Михаил Кузьмин шак кіске өмірлі чечек шыбинже темле пірбекліх гурна. Халя Канаш районне керейген казаккасы пинде дохыршы рутмылды хырмыш шулданба шеш пілячебе хизепленет. Шак вырында журалны чываш поэзиен шуды жолдыры. Халық черенже нихшан сүнме хелхемер Миша битче. Ешлыда чухын жемгере күнжуды гурныскер, пәчекле хэше хынықса хуюллықпа баларза үсні. Шешпіл мишин шоллы кури ачалықри аза илевізін бірге шапла жирать. Пирін пірпічік тадық кивхымла вырыны бұрча, унда вәлтрен бит вайлы үзетчі. Эбі лажи казаға бұғынза шула шап вәлтрен хушинелле дыдаттым. Вәлтрен батне житме темеше удым юлзан Миша хэшне дұртса ғыларад. Вәлтрензене касма бұшлад. Вәлтрензене сапалаза бәдерзен пахчан тебір хіррине. Айлымлы вырына хубақсем нумай үзеген шере перзе жидетпір. Хубақсене таптама хэшпе касмадыдын атпыр. Варшывы елықтарза жидерзен томғалараган шыдық патне гаяттымыр. Томе пиде чаплыдым. Шывьямазырах ывышра чуста бек шырылать. Кышт шиелден ягатмашеш шывгерлі. Пәчік евіш кережебе керлі даран том жавзағылар аттымырда келеткезем думадыдын аттымыр. Тіріссебе галазан келеткезене Миша анжақ тума бұлдаратчы. Пәчік шершерен бұшлаза сенек тытны мыйрагаллы жыйттан даранченех. Эбі пажалуба похыр укшашеш тума білеттім. Пулдарулла ачан үнер асталығы үсех пырать. Томран дуны жержие келенже ашы курзан ывылнеенен месір ұштан варласа келдіндесе каялла хужине даварзабама хужать. Ачан тәрісліх туемеде вайланса гына бырать. Вышыллы дудыллы бурынныне гура пәчеклех хайжине нумай яваплы хилет. Шавы ғытрах Мишан сывылығы хавжама бұшлать. Піррехінже мұнча ғышын выртмана гайзан нюры жержинжех иға бузынать. Кунран гон ачан уризе мұратмадыдынашы. Шома туберкулезы бұшланать. Евір черебіх мазыр ширып кымылыскер тваты жол шағазанды бұшламыш кулда веренет. Она мұқтав худебе бідерет. Шаввахытрах аржин ача ашшызыр юлать. Вери юнлы Кузьма Федорова шилли дулны замантра пичешне вілерзе бұрақнышын шебере ярашы. Ял жинже узал ятсарылзан шемье евірлықра азапланать. Ширып кымыллы Миша пурныш туды мазине ытлаш шибех тудан загурать. Михаил Кузьмин пендетығы жүрвындватымы шулда хайын перлевне мағала буға сезе шығазанды учительзем қадырлеген 2 класслы шкула врене керет. Шав директорыш совренет. Звездочка ятлы журнал жырзаглар мадыдынать. Шак журналын художникеде, редактореде вылақ пулать. Сывызем, пілдерюзем, шкулды пулым зене жырзагдардашы. Палақ шак журнал тухна вырыс чілхибе. Звездочка тухна вғада жеспірмешше выросла пите лайық қалышма пеліне. Шағындақ пәрремішсове скоро ятлы сывы туғать. Бұл вғытра цензура бұлны шағынбады скоро сывене ширать выл вырос чілхибе, анжақта чываш сывы вежібе. Чываш халығын шыне поеже шыбақ шағында шуралат тенде. Вунулды жылды шамрага часах ятлы сывене жирма шыржыбри пызы бұлжынузем хистена. Вол вғытра Рашей дилхибене воры хурақсем дұртса елме хытланса, әшчен халыға шаратмадыдынна. Патша правительстве империализмла воржы бұшласан, шыржыв пызык евырлыға кірзе үкні.
Революция буласа шулдалық малдан сесіне шивіч тонлы байет, ыры бурныш пушланаса жанза халыға хавғалану бана. Вунжитчымыш шулхи авыну ехенче Михаил Кузьмич течі ғулынче учительсен семинарине вренмегені. Кешех аслы революция күніземде шитні. Чываш поэджі малеметлі жуғыжы зембе жиріпленсе, халықшын чынныбехте узылы ішсем дума булдарныне дуйна. Вунза кірміш шулхи кырла жуехінче, хузанда дұқсадыны канаш хажатыра унын пірреміш калаве бюджетленні. Унда волхайне пушлаза шешпел ятпа жирна. Кіргүнне житсен Михаил Кузьмин юлдажы зембе бірле течерех комсомол бірліхне ергелені. Ундан коммунистсен партинегені. Пролетариатпа бірле хайне пурныш хужи бегех туйзаилні. Үрі жуғыжы зембе хабартланза, вунды хырмыш чула кірзенех Мускава, агитатор зембе инструкторзене хадырлеген шкула вренме гайна. Виші уйықлық курсра партий білевне туптана вғытра шешпіл миши Владимир Ильич Ленина горна. Вол варенце галаныне тебе хурза, хура халық пурнышне шымылладас тезе дырышна. Шав жылхи кергуннех течери учительзен семинарне бідерзен, шешпіл хірлі жара жирынза хевелдуғыш фронтне гайма хадырленна. Анжақта партий ердюші ына салдага яма васкаман. Хастар жамрак течерех судпа следствий комитетінже дырышна. Яваплы әшре малды вырына яланах шинлық туюмне дыратна. Течі ғулынже бұрынау ғытыра шешпіл миши шурризен офицерен херне хойымбатне әжейледі. Течі ғулынжен шурризене ғылазыға шебрелі. Загудалина ятлыскер был хужамади Любовь Загудалина шаван аш шурризен офицеры болны бара вонолтары херне был хыйбе бірлізігайд. Шул женже она был чирлезі үтнебе кайылла давранады, ашына кайылла кыларзайрайды. Бара бұл кайылла течіне аранах келзеждетті, бұл вақытыра ништада әже илмен, бұл выжы баптыра мопштланы жау хераджа, кайран шеш білден шеллесі жа хераджана хойбатне әже илні. Юраман болны бұл я болны, анжақта ұшынлық ұнра болны, мөлегалашы саққын бірде балы, анжақта шынлық жүлеректеші, юрадода да жүлеректеші. Шакхуларах шешпел псевдоним Ильна Шамраксоваш, следователешне вырначны гунах Павел Бекшанский дузы баденче Анастасия Червякова балашны былна. Хыйенчен вуны жуласлы качагайна ажазыр хирарыма, мәнбур кымылдан юратса бырахна. Лешеде пәрле ушылза жүреме хирыш булман. Михаил кушран галама ваданны юрадывы жинжен, пирештие батне сывылла ширузем жирма бушлана. Анастасия вара хойын дуемызене учма васкаман. Убошки Новосибирск кулинже уры хирарымба жемге жавырныне, шел булинде унжухне чухлама булдарайман вол. Шешпілін ветха юрадас келіне. Алар жен ветха. Шаунбада чуна шурмалла савасем жирна, пар минутта персаманта булиндет вол. Юлзам. Анжақта пинге дохыржыр ширімміш жулда Чуваш автономия облачны ергелезен шешпеле Шубашкара жінзейлеші. Тывандырыға даврынзан бол малданах комсомолып көмінже, ундан революция трибунален председателенже ішлеме бұшлад. Юстиции пайне ерте бұрад. Тәріслікшін керешсе, халықран гулаганзене сакунба келе жүлін явап тұттарад. Піррехінже бұл тован жырленеде келе жүзір құтланнышын оскертмешкен вижі гунлық термене хубад. Сумлы әшре шешпел пілевне үстерзе тірлерен съестсембе конференцизенже пұхузенже булад. Пулдарулы хішне күлензе вырыз ширавжизен хайлавызене чавашла күшарад. Тован халықын евір бұрнышне занласа вуд шулымлысы вазем жирад. Шалды туемебе туйзаилны пирлі халық міндері. Вайлы, хватлы халық икенне. Она вал туйны, она пәліні вал, пәлзадыны. Үлтінбек халыға, аслы халыға, тәлінмелі пызық чулны, ұры кымылы халыға әмірзем хуши. Тарлы сылдавзыне бұла, кивішлібе хақламанны, она педі күрендерні, чүнне ұраттарны шағы. Вал тарысымар бұлны, шаг пәдім күренімне, пәдім ұрадывне телевидергаларны, оның шағы пәдім бек карансы візіне күшні. Хойын жуғышызене поэзия орлы халыға білдерзе, шешпіл пұржы мәрен караппек ұры бұрныш патне шулғывад.
Революция трибуналне ертсе бұны вұхытра, тірісмарлықпа бойны зен мұлне турца илзе чуғынзене валешне жуқта хыйне пірнім хывармаст. Үттізене де хыйбек тіріс бұрынма віріндесшін. Ширин бір рет ұлдара адып қадет. Анжақта немехте думан дед. Ша вғытрах варавыл. Рев трибунал председателя, юстиция бане ерсе бұрат, түрлі комиссия ишлет. Халыға бұлжат ветха, хыжа вғытрах, выжилы дудылы бұрнат. Огур ешілі бірлевізем, хума жінде шилы вырза бұрнаша. Ослы, пілюлі, шамрық пұшпақ рев трибунал председателем, шар комиссарне Араслеме Дратте, Ефимова, армне Пуянзен тұлыпне панышын, визе бөлімлі хватері илнежін, шынзем шидік шүресі, нишса бұрынмазук, авыл арымбейкі жы визе бөлімлі хватер, иге толып, тадаты деп. Тәріслікшін кережігене урақ-ураган ерзірземде тубынзақ бұрашы. Хыйзене хиріш кайнышын таврыма хытланашы. Юрий туынды сылдауба, юстиция жүрдінже пужар дұқындезе, он жын айыплашым. Варай, ерек сабочын подвальнчелардашы. Ерек сабочын халде бұр Иванов фурамзе. Термеревол пір айыпсыр херіх бір күнларына. Сивы бұдвалда шымы жирі тепірхутвы елме бұшлана. Анастасия Червякова шеш пелін чун ырадывне туйны евер шубашкара ширу хышын ширу яма бұшлана. Шав термереларны вғытыра, улды жүрі келзе жетіне он батне келіне. Вара чипачик шеревінже таваты самаққана болын дед. Миша, я тебя люблю дене. Шеш пілмекші малдан савын загаять. Анастасия на юратныне пілзе. Как нежданно счастье, сегодня я устала от счастья, де заколотила. А кайран вара тебір жүріне улама ұшладде. Езірік шубашкарда пызык вырындалар адыреккен. Пызык ішірейкен. Косеш пілмеші вара. Урухла жуғышла закирзагайд. Езір шулдалы кайылла мана юрадай марыр болсан халден ебе пызык вырында әшленне құранчақ юратса бұра қырыры тезі үйтса иккеленме ұштады оның тойымыз енжен. Юрада юратмазы, кайылла құралбамайды. Юратмастыр болсан анда жері ұрық шеру дед. Шел булинде Анастасия Червякован шешпеле хыйын тойымызын бірге поэт бұрынны жух пілдерме бүрмен. Унжухне революция баттыры давра шавранаган узалвайзем хватлы булна. Хаяр дышманызем адалану жылне бүлзеларцан, шеш пілін тыван тұрықран тоқса гаймадивне. Көш реона шутлы юлны юлдашызем булышна. Коричев самохран. Иштувком председатель. Она майлы булны. Тут иземдем на майлы булны. Пурде она курайман, пуринбеде был. Едем ретли булман тесе шутамаламар. Везем түгі баны бе. Она сывалмала. Ямалаты вашы. Чулғалына кайза бұрдать. Чулғаларан бұра күндіра. Бұл Шубашкардан кышкырза ереген чіребе. Кышкырза ереген чүнебе. Тоқсағайны оқса қылаза. Сывалмағайны болынды. Чываш, чываш, чываш. Сан ыйықлы уюсыне, сан лапка комылла ажаш, еваш айван ялусыне. Савмашкан манын халам шук детівіл. Ку, пинде 921 жылда, уды уйығын пилік мұжынче, Евпаторинче ширна сывыран. Мәжін шапла қалат кәшешпіл. Мен қалаттырадыны шақсымақсыне. Еваш айван ялусыне, савмашкан манын халам шук. Мен болса ерде кәпін бұрнышыра. Мен Шубашкарда апла болса ердет. Мен Рашерек апла болса ердет. Мен бұйше шын нумай жүрет. Мен шын налынмаш. Мен шын пұлышмаш. Пұлышмада тұрышмаш. Вот шак шушсем азбандарны. Шамрак шеш пілчімне. Шавахта крымачи ценех поэдон комылы малдан шекленюллі булна. Евпаторий живыхынчи таласы санаторий револ шене юлдарсем дупна. Вол ешра хыйбеге хиріклі поэт Украины жинне Федор Пакрышын. Паллашсанах пір-бірне әмір білнебек шанчықлы тусем бұлзадырашы візем. Пиде хавгаландарны начав Евпатория. Унда был, шак чывашахыне айыпсыр айыпланы хыщын, тебір хучень войліне бек туять. Унда был, шын бек туя бұшлать хыне, уриде оны, сипленне бек пулать. Күндірда, мілелай хитер зылзем жирать.
Тюрек камылы уже загаять. Уже шив, уже хайыр, хевель, юлдашсем. Санаторире канны вахытра бекха шубах ширин беремер шул хыбар жидеть чувашра жамбе гадылдырыгенде хыружы вышлых веземенде ништага загреймащеш пельмеши унда эшлеген земде шав хызень кыштах параган укшинжен хесседе болзан шак чуваш халыхне пулужас тезе укша уйыр забаращы манунда деть тван шыржыв деть вышлыхра деть билет педеть деть эбі варагунда ташта аякра пин километрда адашса жүрептет, бұл кале хыне айплать, кале хыне хинеть. Чила емер пусмыра енже бурынны чывашхалыхе, тине хадаланма бушланыскер, каллех йывырлыха керзеюкне поэдын чирине журна. Хура тинес херребе ужылза жүрене жухвыл, хумзен вайебе мынашланза, халыға вайбама булдараган хватлызы вазем жирна. Вешсер херсер тинесем, хуран сипсимесен, копоктумлын, хумлын, ширана шапса хаюллын, хумлы сулнық сымбесулын, хумлы копокпа вере. Ман шунатлы вутлы жуным, шынжере чененжере, кережувай не анжақ кымылать шактенжере. Шагынбек ергезембе бұшланат шеш пельмешін тинезе завве. Үрі бұрнышпа тәрісліх кережевне гына кымылланы чываш паэджі. Евпаторинже шактинес херренже выл иге уйық шуры зипленні. Шав вақытра сағыр совы жирна. Чываш, кадаран каш келзен кашхи гунын мілге. Инжет шинже уйра уяр, шын гунаге тада үптеде. Бұрде візем чываш халық не вайхал барса, ширіп шыржывра шын бұрныш пұшлама ехравлашы. Крымран чываште не был сывалза даврынас пызык шанышпа бұрынна. Тинесе совын умзымағынжех ағы мін жерна. Тинес ағырза гәрі, хүмебек хумезем шавлаза, ширан херне вайлын бұрза жабына саланашы. Тинес эс вайлы, хухумузен вайлы, хыюллы юрриза себе манжерене вайгүрд. Чаре шундыр, чельхевешне кварлысы мақсен келчір. Хамвая, чаре вайне чываш шырне барып. Кварлысы мақымба шамрық чунзене варадып. Пурде тенже күрчір, шүт тенже илемне білчір. Анжақта чываш ене урық никшан давранаймасы бірге унжухне выл шутланы же. Хурадинес херринже шывжиен уйық шудалза духныне югерзеларны жоқ, шешпел художник пулма әметленні. Курортри бурныш вешлензен Харьковра пакрышын юлдажы безу булашса, Киеври юнер училищене веренмегені. Анжақта тебір ернеренех шешпелін хисметредыра сынжен хыдараган вғыжы вешленні. Поэт шарретне дона. Тереспе бурын мағынықны жинна, унда каллех майзыр йывыр булна. Чуне тулза жедет, калех халықшында, бұл курадюнда. Пуянзем, мелейірдегеші, шеш пельмешенде, онда йыдыбек чубап тет, онда выл урай жвать, онда выл кымага худать. Тада ыттеде, шавығытырақ пуянезем, онда мелейірдехнене гурать выл, шар бушлығызем. Абачемеш складенже пушлық полныскер вишкон шимезіргіні. Таза жонлы жин выл, сапкон ғушман ябыланы туман. Шешпелен каллех чирых ускалать, шома туберкулезы ужылать. Унжухне паттыр салдак хуржы жанжықсы вине жирать. Канаш хачат редакциебе чывашри бәлежізім батне шируба дугать. Тыван халық вишса вильмене, литература адаланаде, тада ты иду зембе кызыкланать. Хой выжилы дудылы бурнаган скергеевра, хой тузабдеремен эшшен гулянать. Вот шамбек полны малданье коммунистсем. Шубашкара хайен партия документчезене ярзабама итсада ширузем жирать выл. Тень юстиции журтне черце ярагана хальчен дупна дезе жутлать. Анжақ пірле ішленесенжен немле хуравда кетсе илеймен. Рефтрибуналдан гына пужарба жығынны эше шешпелен айыбы жүккене була хупны дезе білдерні. Шаввахытрах шуржула яғын хесметредыныз керін, сывлығы хавжаныне була салдага тыне хывма дивні. Салдакран сывлық не була кайма дивзесін, Шубашкара таврна майжукка, кунда он ташманызымны май Шубашкарда,
Партбилете де перлемар Турцаильна Паман. Что делать? Он постоянно находится в переписке с Федором Пакришнем и отправляется. Федор приглашает его в свое село Волчья гора. Он отправляется пешком в Волчью гору. Астер уезенде кашкар сыржы ялнешидичен шешпел тоғырвуны жухрым шуран утна. Шул жинже игі далық булна. Тәрлі ялхула видердухны жух каллех ытты жинзен нужине курса чирине жундарна. Мы приезжаем в город Бровары, где Сеспель, будучи в этом городе, писал: «Вижу беженцев с Волги, которые на ходу просто падают замертво, а их грузят в телегу и ничем не прикрытые тела увозят в неизвестном направлении». Вот это в городе Бровары. Он видел эту страшную картину. Чващинный зем в Вильнине Волкурна. Шар службин день ходарны юлдашне Федор Пакрышин чунджерерень хабылдуза ежынна. Ялды чухынзен комитетчин председателі булнымай, хойбатне хваттере яна. Унда кыштах вайылзен шешпелмеші астер районенчи шәрішпайне әжі вырнашна. Хойне узоллы жинвырыненче дуйны унын кымылне шеклене. Кышех шәрішпайне астер жүменчи Старогородка ялне, улбу чуртне гужарашы. Шивыхрах тіленмелле улма жирла бахчи. Астер живы юхса вырдать. Икимыш күнне гайетте болды. Тада хавасырақ келет. Мен жын дезен онда Наталья Рубис побалажат. Профессор хері. Шеш пілмешіне келіштерзе бұраға. Шеш пілмешіне де кележет бол. Бізе мұжылза жүреші. Онда журнал Галара Сибирги де галажач. Хыйын келне езегат. Кыштақ хыналадина Наталья Рубис. Шак туслықта. Пиде пілдер ішле пулны. Шеш пілмеші жын. Иккіш пірле час-часах сатра ужылза жүреме бұшлана. Шактел болузем шешпеле шунат хушна. Чирлескер әжі жүрес шулада шымылланақ барындарна. Кашкар сыржебе кивы хула хуши твады жухрым болна. Күлленех шак сукмага дағырлатмашқанына күнді жүчандалықпа авалхи хаватлы вырынзем девайбана. Шак чиргеве пинде доғырвунза кірміш шулда Михаил архистратик яжебе Владимир Манамах негізлене. Шешпелмеші әжі утны жоқ шак вырынағы барса канзаларма юратна. Сывлыш шавырса вайбухна. Шәріш пайынче шешпел адылдыры хинчи выжыба аптыраган жинзене булышаган комиссия инспекторынче дырышна. Украиныри чухынзене булышны беберлех майбурдаран аякри тыван жыржывне укшаденге тырбулы затна. Былтыр затны пырбагон Чуваш республикине каржы кыржыксенде шапкаланза вышты выжыбынзе пулышны. Шеш пельмеші чухын сәне не детсіз. Барасыне был әппін станда болсан, мөлледе болсан, майласа, укша, тупсап, парса. Чухын сәне ачи сәне жиденне. Шешпелен ыры жуғышы зем пурнышланма бұшлазанақ, астеру езен шәріш пайын ердюжи улжынат. Шәне бұшлық Нестер Савченко таса жонлы жин бұлманныне кывар чареллі байет тюрех туят. Таштан келініскер, бұл өстердерген жечур алзависны шен мар. Бәрре бұқсақ келіштермест шешпеледе шынна видер гураганскер тюрехынлан әт. Ку, юлдаш, урухла шин. Ибір, унба, піржулба, піржукмақпа удаймаспар. Вот пушланать өзен унда антагонизм дене, варжа, иккіжеге вайла. Шешпел неме бұқмазыр чухынзене бұлыжа сешри еврлық сене жінзе, тәрісмарлыға хиріш вирлерех керешме бұшлад. Хойын вірізі махне Куркуль Савченкына да күшранақ калад. Лежі вара Михаил Кузьмин чынныбе гамбулныне жиріпледестезе, чыважы бұлышне темеше жиру да жирать. Хурав бұлманныне гура шешпеле пач хизеплеми булад. Тюрі гомылы чываш шамрығы вара, чухынзенчен гулза бұймағытланаганзене вырыналардастезе, хойне валли тышман ғышын тышман дубать. Кунда да она терс полнышын юратман, лереде терс полнышын юратман. Чынлық выл яланақ, камада булен бидихыды ұраттаррать. Варашав узалзен, візанчав чын-чынна подерес келет. Візан хойзен жүлде болас келет.
Нестер Савченко шешпеле курайми булза жидет. Хойне пызыга хураган таргын гына гудезе ура хума бушлать. Малгурумлы совашвара хойне теп тума булдараса зесе, соввезене Федор Покрышене упрама барать. Шавахта ырра жанза Наталья Рубиспаберле литература журнале хадарлеми бужынать. Кашни гунах вышлыхпа аптранызене булыжать. Вол ведь комиссия не было. Вол пуян зембатне газа. Итлаши дырыне елне. Итлаши ябалне елне. Хальхи вот марыть халық выживелеть. Беженцем тарзайки учса келнешін земшүресі мақырза. Бұнда Украина тулық, бұнда візен келетсенже пайдақтыры вұртты. Вол керген мезірек візенжен итлаши тұрбылне елне. Купай начальникінде черечі житті. Она да вол кушарна каланы. Шешпіл хыйн пайне шүгірне парат шуашан келіне ажалы хирарыма, ажизіне барат шидерме. А вол хыйн келетірі кывагарза вырдаган түріне барашын бар. Вара шешпіл меші кашни булшма держать, вышлых баптарна жинзе, вол хойде выжи баптар за горна даха, вызен нужен ланаганскер. Вара вол суда барать. Пуянрах бурнаган христианзене, вышлых баптарна жинзене ежін чердезе. Вызен закон жемек полны, шав выхотры закон. Вумбелк числара бахмала болны дед суд, а вызем внутрь числана гужераще. Шопах шертме уехень вунбиллек межинже, шереш паенже пуху булза ирдеть. Унда Нестер Савченко бушлых выжеба аптраганзене валли бухна абачимеже, хызень хушинчех пайласы бірге галажать. Шешпел тюрех шакна хирешлене. Ексеге ексек тезе кушрангалама хораман вол. Вол ниме бухмазыр, нимрен шикленмезір, хыймен теріс тезе жутланы, шавеже вол туны. Мен бевешленет вол, она уншын мен булад, унбеге вол шуғышламан. Тарахса кайны Савченко шиллене жыныштараймазыр Михаил Кузьмина пуржину менжеде узалзы мақпа қыртсадықна. Шак ужымлы калажух үшін. Мен тума бұлдырат ол. Вол онда хыйн ешкері, хыйн шайки унын. Она вол шынна бұштарасы вол қалғанимде бар. Унын тюре сылда бұлны. Тазалымашкын, шешпілерен. Пуху хыщын шешпел шиллене шыл жирца иртерзеяна. Эш хыщын хыйын бүлеменже юлза, кымылне учмалла шені журналвалли совозем бюджетлене. Волон жүхне созвездие, шылдырлық ятлы литература журналикларыма дыдынды, пуштарны. Наталья Рубизавыл явыштарды онда, секретарь бекек шеттеріне. Хыйын юлашке күнжевыл, шавыр журнал баларны. Савченко ына хыйне хиреш рапорт шират тезе жутлана. Шавзамантрах тебіргун судпа айыпланмалла болны хрещензем батне шешпеле хиреш хедертме васкана. Шырка старый город кыра пызы гингек пулза иртне. Тебіргуне иргене хыбар зарлать. Он пақчара, пуян бақчынже шыгаран, шав тударажы шағынды. Өзе мұна тудар мусульман дезе жутланы. Ивара, шау, Нестер Савченко на калаще. А там ваш Михаил Кузьмин виши? Собаке собачья смертить. Нестер Савченко. Ку расшири и кемыш поэт. Камжинен чаплагалына. Шамбада уна вазем першельзер тептуна. Вара, мен гытланашы вазем. Шин еврле пударашы дедери. Шудык те чауна. Милиционер избыны, тубыкпа Пиринбек Пударман, мусульман тезе түргенде лартса чикне. Вара, унын тыван пичжебек пулны пакыршыне пілдермен. А пакыршын жүкпалышын, чугынзен комитетин председателем. Жадаранче шешпелевал хизепление юратны, шаллене юратны бек юратны, тыванне юратны бек. А шевелзесінде шауын жүхлема гарман ептеді. Она пілдермен, үтізіне лайқын пілдермен, бұдарында чикне. Шағы хыйех, икелене шурадат, мен сен. Вол хый шағын забиліне пұлзан, вол хый айыплы пұлзан. Она уйырмақ каламалы. Вот шағынбек, бірінбада келші ұнда, пішмен большевик, шүмірзе жүрет, шырадат бере. Вот хыйде вали хыйду придез мұқтанмала. Віземді вұртын бұдарашы. Мен сен шешпіле,
Ним тухтамазыр, шавгунах, шавырнах, мусульманна, бударны. Каламазыр апалны бізен түрсіне халық білдесін сәхрейгіпні. Түрсінян бұтшырдезе шавгунах бударны. Кунда түрси сағал, кунда пөдімбек, суяс, пыдаррас, тезе туны еш. Наталья Рубиста шешпел вильнене пыдарны чух кына білні. Чупсабына анчах тусне курза ілгереймен. Шак пулым хышын Федор Пакрышын игі мұжырлашаба вармандан пызык юман туртарза келзе, юлдашын вилді приежіне юбал артна. Шешпел хыйшине алығыны булзан, шакна мінжін ун живых юлдашызене білдермелі булман. Шак самантран чываш халықне паян күнчен каныш паманы иду дұқсадырад. Шешпелен вилемебе шығынны іш пұш, мінжін хашинзене шавжавах иккелендерет. Хыбарвық бірін бұда қайран жетіне. 24 жылда сундал журналын премш номерінже бюджетлене оны вғыт шиде. Вғыт чывашшыгеде темірдаде теген сатине премш номерде бюджетлене. Онда жерні бұл біліне дед қайран күна білініп. Шаксамақ сене шешпел миши вғыденжех бұрынна шәрде билік шула жетіні жинзымахе жиріпледет. Шашыды жабек хабар күнді. Сөзсі біліші. Дүзі ғажат бар жерді. Қаласыз. Бүгін жүйе сақыр-сақыр сұрқла болды. Сөзсі біліші. Сөзсі жерді. Дүзі қаласыз. Украинцы шау улбут пуштықсы каламашынде ебір білердім бір. Пире була вилжетезе каламашы. Вот шағынды. Пирінмен думала. Ененмелі. Калашы. Вот бұл қай жерді бітка. Епілжен мана пударыр. Манын клеткене кибер ұрлы прағыр. Сыва унчукне выланжақ марунбек шырны. Пәден бұрыс поезинже шамбек темы. Бұл күрежірі шындері себе. Күрежіве пәдем хвада барар себе. Вайғала небіренмезір барар себе шығынны сымақсемізем. Тұшманы земшін шешпел вилеме паллах савынышлығы бар болна. Анжақта паэдамара лайық білзе чундан юрадаган земшін әмірхи ыраду бұлза юлна. Миша шөпе пинатте піртаван порны. Ақы манатте. Епірача чоқ бұқақы бекелемек. Ұқмаға чашырат манвет еп шағын сайвелметесе қалатшы. Шеш білмеші ұқмақ марветі оқы есене Аллахума. Шеш біле, чынны бекте, вілернене, Украинара малдан ақ біліне. Халық бақалсай хушыде туслыға, шиліп кетмелі болна, юраман болна он жинжен қалама. Апла бұлзан тірісліге хойюллын қалама вғыт жетіні. Шешпіл бұрнышне тірлі вғытра чилай жиндепчені. Анжақта візім бұқны документсенжен нумайыжы чываш ене шидеймезірек шуғалза бәтіні. Қошт кайырақпа унеткерліхне пұрйенлен тепчегенне Петр Чичканов болна. Варжы ғышын Киевра юлны чываш Украина ятлы журнал художнигенже ешлені май, унды тәрлі архивра болса шешпелбе жығынны чилай документ бұқна. Поэдын кашни күнне дейні бегех тепчені. Візем шешпелін вилемебе жығынны иду земжіне хурав барашы. Милиция бұрза пұғатте, протокол земжиратте опись пұтавашы, описре паллы, пилік ебалы. Онда бұр справка, тоқтардан баны қожа сеплеме жирзабаны болны эмел. Шауындақ болны эмелі де, тада болны пилік пен ұқша, совет ұқши дезе жерін онда. Шау ұқши іштан болны негамды тепче задыман. А шеш білмеші, шәріш пайынче ұқша илзелгіреймен дейді. Шакна Федор Пакрышын зымахе жиреплетні. Шешпел хватир хужинжен аптекына кайма дезе вишшір бінденгі кивжен илні бұлна. Эмелі икшір доғырвын білік бінденгі дына. Кісере тупны білік біне шыбақ аптекыран тавырсабаны ұқша бұлна. Туаттымыш ебала ол кенеге болны Людвиг Фейербах кенеге. Описре пилікміш ебала ол шнурок отцом кедесі жирны. Чичканов тепчезе бәлні дұрық, шешпелін чыридап мажарынны бірге қалаган справкада паэда бұдарны ғышын тебіргунанжақ қадыр бұлна. Унда вилім вғыт неде вырынды күркүлзене айыплама сылдаван бұлдыр дезе улыштарса жирна. Имеш шешпел кашпул иченех кайса жағынна.
Документсем жирепледеген тебір кыткыс саманд. Шешпіл миши шагынзадыны евішшуменже мошыр пушмакларна. Поэт вара шавгунзинже шарран жүрені баллы. Пушмакне выл тұғынма юрық сырскерне піргун маларах юзаттарма дезе күршіри гриші дусне барзағы варна. Шешпіл шара уран эше гайныне унын юлдашы земгынамар, волгун она курны шинземде жиреплетні. Шеш білмешін, пушмагеветке күржіре болны бұл шаруран доқсағайны ұйтса білмен өзім Кайран Федор Пакрышын теңгалзықдар түтвізіне азы үлізенже. Кунда тебірейду журалать. Шешпіл шарран жүрені бұлзан, она жақны евіштіліне ұштан пушмаксем келзелекні. Тень узал ешеді ваган зенжен бері васканыбе ванзағы варна. Украинецен вилезумен шин урене ғывза шағына деккен. Пушмакне ғывза ғонда жәмек шағынна дезе қалақтарашын болны. Хыйық шағын заявлять дезе имитация дуны. Улдавлы киревзіреже шешпеле курайманзем шәріш пайын жүрденжех тума бұлдарна. Унчухне вырынды хажатра күнберги галаган статья духна. Осерда шешпіле пиде лайық піліне танды жызем пурначиші. Ебір кайны чухне. Свистельник, Руденко, Григоренко. Ебір түрлі болны өтке ұт бұл жол, алы жол кайла. Бізем пиде хизеплесе калажачыш. Свистельник каланне сывадып. Унчухне Осерский вестник хачатра пецек информации духна. Земский уездный шурчинже. Шав сотрудник шағынза вильнетезе. Хали еберунда шырарымыр хачат номерне. Щук. Шурдинче, хайын шурдинче хвилерме булдарны пырзакене де. Амень хирсегайнда влерне. Документ тұрық чываш паеджі адылдыры хенчен келіні таргынгына жұтланна. Шавынбада ун вилемне тепчесеже ытлада васказа хупна. Шешпел бурнышран уйрылзан, унын чишивых юлдашнеде Федор Пакрышене чухынзен комитеденчен кыларза яна. Чиры адаланныбе удайми булзан вол, киленжеде нигама гирлімар булза юлна. Халзырланза житнескере Давидпа Евдокия пенскизем херхензе хайзин келне кертні. Візем Пакрышенбе малданах туслы булна. Шамрык мошырпаденче Федор Николаевич мен величенех. Пинде доғыршыр водырултымыш шулчен бурынна. Хойжу менче упранна шешпілзі визене Петембех Евдокия Федоровнана барзағы варна. Она была уникальнейший человек. Она говорила, да никогда не верьте, что Шешпель повесился. Никогда не верьте, такой человек не мог повеситься. Это был уникальный человек, это был святой человек. Насколько он был добрый, справедливый и праведный. Евдокия Федоровна шешпіл мишине темеше хуткына курна. Шапахта әмірлехех ырыба астуза юлна. Тоғырвын бір жула жидетчен бұрынза, чываш халығышын нембе танлаштарма жүк пызығыш тузағы варна. Шак кадр манжын ырыма хақлы. Кул Евдокия Федоровна Пенская. Ку кадра ебі юдерні, күнде шерзағыны, тоғырын білік мәсіл, Остер шкуля шерзағырмыны жылдылдар не палы дума, кайрыма ребер. Лайық парне земелзігайны, шыбақ шавынчықне, юбилей уявнызем хушинче, ибір Евдокия Федоровна патне, кайрымар. Выл пиды савынче, ибір пыныжын хойчывасыне черерен юратныне, вуны хутта, ширым хутта галары булмалы, кучызем шишеші, шешпіле юратса заилче, пиде. Вот чамчухне югерны кадр. Ибирку Украина херарымы умынче яланах парымлы, шыбах выл, шешпілен сабвизене, неме бахмазыр, НКВДна бахмазыр, немесен фашистене оккупацияне бахмазыр упраза хварна. Евдокия Пенская шешпілен алжиры візімбе документізіне варшывығы тінче пәчігаржана хурза вылық видеайнех шырышне жавза жикні. Шапламайба Кайран поэдымырын воты рытласывви күнжуды күрма бұлдарна. Бұл лекне болзасын, ана баллах лайық болмасчы, ана хубатчышы, сылқына ерачыш пөлем. Хұрчухне дед, шешпілсі везене дед, хамба бірле дед, әжейзе дұқсағаятымчы дед. Хамшук чухне дед, темле иккелене зум болзағайны вғытсенже дед, бірле әжейзе ғаятымчы чексе дед, шешпілсі везене. Ну тота кам, мілле херарым жанбек тума бұлдарайд. Баж ют халық шинны, ұнжын шешпілміші.
Кудорохра шешпелен еткерлехне упразағы варма болышны Евдокия Пенская шак шуртра бурынна. Кардыжинче халі евішсем ашқарашы. Шурдын шыны хужиде кунда пурынмаст. Алага пидерзе хуна. Шапақта кушурт чилай козықлы булыма упрать. Шак катесре замахран перене хушинче, пинде дохаршыр водырмыш юзенче Евдокия Федоровна интереслі сонюгерчик тубать. Вол сонюгерчике шак перенезен хушине перехинче гунда комага шавырмагеліне жиннын ачи пюртренилзе дұқса пыдарза хуну булна. Кувал шешпелмишибе Федор Покрышын пірле юкне пірден бір фотография. Она талласы санаторире дуна. Сонюгерчекре шешпелмиши уризем сывалма бушланыне кадардастезе шлавар пешине де тавырза хуна. Шулзе миртне май шешпелмишине халық манма бушлана. Ун жинжен пинде дохыржыр водырза кырмыш жулда Украина жиравшизен пірліхен бушлығы Павла Тычина азайлна. Тарас Шевченко юбилейный иртерне вақытыра, Шәржеренберг жылғы юбилейный иртерне вақытыра бушланат Киев ракалайжу. Онда кайна Иван Ивникпа пірле Василий Усли. Шагын хышын Украинара бурынны Василий Усли жиравжа шешпел байызине тован халық патнеші дерестелешпе нумай дырышна. Унда мен бухныне пәдембех чаваш жиравжизен бірліхне ярзадына. Анжақта шешпеле астываган уйрым жинсен кевішлігі хойен узалышне дуна. Варжа умен Василий Устизе унда кайна, шырана, тепчене, візем ярзабана, материалзе, Шубашкарда писательзен союзынже шуғалны. Коварчар елі байыдын чонсы везен пірреміш пухиде пинде дохырчар херехміш шулдагына бюджетлензе духна. Шак вғытран шешпел яджы шенерен шекленме бушлана. Аллы иккеміш шулда чапла байыды мырын амышеде Старогородкара ывелен вилді приезжинче булзагорна. Здесь была встреча делегации с Чувашией и писателей Украины. С Чувашией была большая делегация, и главное, что была мама Миши. Она была настоящая чувашка в национальном костюме, очень красивым, конечно, с грустным лицом. Уже столько лет прошло, я помню этот момент. И они делали снимок, значит, маму посадили на стул, и мы стояли рядом с мамой, и нас фотографировали с ней. Все говорили очень теплые, очень хорошие слова об этом молодом человеке, который отдал свою жизнь, ну, может быть, и при каких-то обстоятельствах непонятных нам. Пинде дохыржыр аллы бірміш юлдах Петр Чичканов Украина жиравжизембе бірле шешпелін вилдоприне астер хулыне кужарасы бірге үйді хускатна. Тепір вижі жылдан әш вырындан тапранна. Анжақта каллех ынланма евір подырмақ пулзайыртна. Пирне лаба, пущу билардашы, візем православие түнебек чауны тепренжен. Хрес умінжен пулать вара, чауны. А ондак тубык тухать шын храху разыр тебратыне юна жарлартны, тада он картуз, шылдырлы картуз пужывезінже. Шак чынлыға Шубашкарды тепчев институтенже упранаган документ ширепледет. Она пинде дохыршыр аллы 20 жылда шешпеле бұдарны вырына хускатны жоқ медицина сестри жирна. Ширны тубык тухны, храху разыр жалдақ тухны, шылдырда шілік болны, храхаты уринче, храхаты юна жарларны. Ол шешпілмар. Деме келенмері жоқ. Кунда Киева панны чухне, херх пірем шылда. Пине без жалда көліне. Хыземех калаши украинцем. Кунда керек кышметра чавыр и квисвиле шырзыз батырды. А вол шуга инже ерейдавра пударзақ варна. Терсебе калазан, шешпіл, шымежаки, халде шавырындақ вырдайды. Апла булзан, мен жынға ним тепчемезерех шапла васкавлы эш тумалла булна. Халық келет пудармашкын, она кашкине чавнаты прине, комиссии брать, Шубашкардында пирин хақлы делегации брать, а мен думала, кайлақ балайы, он чухне пушпалырт на педембек.
шавна бір жері хурашы де, о сырғылыне елзе қайса, білді предавашы, балықлардашы. Шеш біле жібе школы жыладында, он жібе уявзе мертереші, он сыбезіне вырыслада болашы, хизеп тывашы, шеш біле. Анжақта, шеш білді баралла, пиде, күткі себалзын бұл зәрдеші. Анланма евір ебалзын бұл зәрдеші. Чынны бекте, ана чын евірлі бұдарны бұлзасын. Баллах оның жүне лыпқы бұлатшы бұлі тен. Анжақта шешпіл вилне күнгіне, яланақ, қашны жуллақ, шилді бұл бұлны. Бұл жұралны күнда вилне күнда шапла кыдартны бұл, қой кымыл не? Кудырықра шешпілбе жығынны тілендермішсене халық чилай жул азырғана. Поэдын тоғырвуны жылғы юбилейне уявланы жүхне, Старогород кори шешпелі бұдарны сатпақчы бұлны вырында шәртіп евіштемел артна. Шыварзадырса, совыжы нөмірхи юбилейі ділне илемлі бақчады васшын болна. Анжақта май келмен. Шыр евішран, пәр евішіде каймаш, пұрде құрзаларышы. Мне білдіргенде болы. Ана негамда жақтыранченде аландарса бараймаш. Николай Перш, школ директор де калать. Это необъяснимое явление природы, деть. Волынде пужывырын, шавырында траппыр, перекалаза барашенде, милле бұлза ертіне, эш пүшсем, иге айыс пүшсе келжеш. Эбір шандан пұрынса ғайетченек, шав иге айыс пирінжейін, шаврына вешіріш. Темле символ бекте дуйынчы бұл берінжін. Темле чуна хумхандараган ябала. Чуна шүжендереген пулымзен бірге шешпілін хыйне еверлі хыважы деші күнда. Вол ялана хастер жері жинже тірлі халық интеллигенціне бірлештерні. Туслық кеберне ғывна. Имя Шешпеля было всегда символом дружбы между украинским и чувашским народом. Дело в том, что он внес свой вклад в развитие Остра того периода. Это город, который посещали все время чувашские делегации. Здесь было очень много все выдающиеся украинские писатели, поэты были здесь, и мы вместе все отмечали дни чувашской культуры на Черниговщине. И поэтому имя Шешпеля объединяло. Часто приезжали с Киева писатели. Мы часто встречались, и всегда на всех встречах Миша вспоминался. Если мы даже не приходили к могиле, то где-то выступление, все, Миша обязательно вспоминался. Туслық халыға ыры ішсем дума вайбана. Астерді шешпіл яжебе хизепленеген шкулда сақырвыннымыр шулзенже кывар жерелі байыда халаллаза музей учна. Немене ятлы ансамбль ергелені. Ол ажазем Украина юрузинегін амар, чываш халық юрузине чывашла юрлачыш. Воземе бір бұрсасын, концерт кітарца бачыш, пызык концерт. Кайран тоғын білігмі шулда газасында концерт кітарца бачыш кула жезем. Пиде ошо тіл бұлузем бұлза ертнечі. Чынақта учителі земде, ялжынны земде мілі кымылы юратса кітсе илечіш. Астер хулыбе Чернигов облачын бушлығы земде пулдарулы школ коллективебе чываш енре уявзене пірремар худшынна. Шак хавғалану шиденеген рова халық сендуслықне жиріплетме врентні, пызығышсем дума хистені. Чаплы байыдымыр шакна азырғасақ тыны дейін. Шкулу мінже шешпелмішіне азынза палықлартна. Научны жүхне күнда әненме евір тілендерміш бұлза ертіні. Піргенжеге зірзе ярзанақ күндадыра канзем, шешпелін күшізем шывланныне азырғана. Шак пулыма халаллаза юрий семендер шешпел күшілі ятлы сывы жирна. Ага палық туғат кадан бірайын шен. Чем? Мүскер елдырат валпаят күшінше. Чөтренет, хемленет, хевелле шудалат. Шуда сывлым жыржибек пить урла шават. Вал кушшуль, вал чергемелле елтар кушшуль, халичен духманна халдуғас тері пуль, шавы кушшуль пірченше әмір тюсне азап. Шавы кушшуль пірченше әмір сунна савап, тван ялын сасси, чаваш шырын сасси, савнын ұшы сасси, келесі бұласси. Хумлан вишен хуратенеш сельхи, аяк риенеш сен херле херня чельхи,
Хведер пакрышын ашшын пырса албаны, Украин ажисем немене йығырны. Пәтем пурнаш күн жол шав күшшүл пірченше, Тван халық шыби шав күшшүл шырченше. Шеш пәлшук кәдесе кам паян калаят, Бұл пире каштикун хватне катардат. Самана улжынны май шешпел бурынны жүхнехи бекех ундавра чынлық кәрежі выбырать. Астерды краеведени музейенчи шешпеле халалланы бүлімде Малданхибек пуян мар. Шкулды Кузьма Руденко Юрий Збанацкий ергелене музейда пірвохот хубынзаларна. Кунда склад пек пулны, ерге шутче. Шабах эбер пуна, шинерен ужайырмы. Шанас келеть. Вал малалада ишлесе. Музейра шешпел мише шлені бүлімри сәдел буган документсем, Евдокия Пенская арджи тада ты хаклы экспонатсем упранашы. Астерда шешпел мише Федор Пакрышын баденже мен величинех шак вырынжинже вырцадына. Шак еденрендерцы дуна вырын виттиде матраста педембех вол вахытризем. Хале девол ширып тырать. Политика темле улжын занда астер шешпел занарне шавжава хупрать. Палықсем, азынухы мизем, шүртсем жинже урам ячы тада үттіде, халыға ыры бурныш керешуші жинжен аза илдерзех тұрашы. Шак евашсем шешпел мишине лайық аставашы, кувырында тұршыбех шыгаземларна. Аллея жүмебе вара шак вырындах сукмак вырдна. Халя вара кувырына шешпел мишин сингержі бебе жығындарза вилім жүлі деші. Шак сукмак шивыхри каштан аллеебе бірлерсе, кыштах тывалла шешпел миши шагынса доны шыгаларны вырына илзе бұрад. Иртне әмір вәженже күнда шешпелен азаплы вилімне чиргю ежынна. Покойный благочинный Остерского округа отец Владимир, который при монашестве получил имя Виктор, совершил обряд отпевания Михаила Шешпеля. А обряд отпевания не совершается над самоубийцей. Без воли Господней вряд ли что-то совершается. Шешпель, ахальчин пулманнине шуда илзесін, вол гений пулнине шуда илзесін, вол пророк пулнине шуда илзесін, вол хой печень, еппаржин мар, еппин бинжин, кенине шуда илзесін. Шешпеле, унын азабы зем кирлі болны. Азабы бұлман бұлзасын, шешпіл шагымбек пызық савыш бұлаймасы. Азабы бұлман бұлзасын, шешпіл шагымбек пызық чываш бұлаймасы. Дилімзір ихравзір бұлаймасы. Она жүле шекленмешкін шыбақ пұшкайзір пызық азабы бұлышны. Шешпіл ховачы пурнышрила рудыровада хыех ергелезе бұмадивеш. Игебинде вун вишемір шулда пулдаруллы жывашсем, поэдан Малданхи вилді приделенже чынныбехте тивешлі гранит палык лартма булдарна. Палак кунда яга вырын. И пурны жиде яга пушланы. Кайран вара пушланаш, тум гахсем. Апла пулзанда вал малала каять. Шүле. Палык вырнаштарны жоқ кунда Канаш районенже нилзе келзе лартны йомрада хойюллын гунать. Хизеп туна. Шешпеле. Шау хизебе был ежынна. Шауынба был тулғырма пырахна. Шауынба он чуне лапланна. Тезе қалас келетман. Шамбай берхал кондай лерее. Вол шуралны гоны, вол вильне гоны. Шамбек азар писер явалазым курмаспыр. Палык шивыхынжех нигам лартман думан жерде юман жиденет. Ялды жинзем галаны дорох, кувыл шешпеле жакны йывыжын тымарынжен тухны тіленмелле хунав. Аслашы асламы жинжен күшні сымаха жанза, шешпеле чынны бехте юман жине жакны дегензем бор. Мұнашлы поэтын архивне жылаган Евдокия Пенскайын жудызынарыде, әмірех халық азынже. Хастар ендешсем ун вилді приезжинже де палык вырнаштарына. Халі Полесская едесі жиреплетні, малдан волчья гора ятлы болны ялды чухынзен комитетжін жүртне де чывашсем музей валли елесшін болна. Анжақта шыны хужазем пюртне сутма васкаман. Друзья чуваши предлагали музей зробити із цієї хати.
И там за те построить бабушке хату, але бабушка не схотела. Тут же бы и асфальт зробили, тут бы все было, и музей, и приезжали бы. А бабушке построить новый, так что ж, новый построили за хатою. И баба ще була б сторожем, чи як, охраняла цей музей. Ми би були музею раді, жителі села. Шешпіл журалза үсіні Канаш районинже казаккасыде Такшанданбах поэт яжебе хизепленет. Республикара шешпілмеші фондне ергелезе яныранба ялсын собачы палармаллах болжынна. Кунда шүллі жайра уявзем ергелеме майбараган азыну комплексы учна. Поэдымыр яжебе музей яшлет. Шубашкарда да шешпілдесесін күшімне палық, театр, урам, шавлы предприятизем дұқсадырашы. Мускав юхан живы дұрық вара шешпіл пароход туристсене ярындарад. Аслы поэдымырба шихынны жүртсемде чынжы важа мұнашлық туйымы барашы. Шагында екеміш хотра вол варенья класс пур, онда первый музейбек класста бурчыгавзен, тогда он сорбушне шешпіл пурса жүрені, чиргю. Онда вол учительзен курсынче варенья вхотра, юрланында диргюре, течере упранзаюлны жүрсемде бур, Анастасия Червякова перле жүрені вырынесемде, вазене бір бурнеде открыт кра пететлесі кларна. Шубашкарда упранзаюлны жүрдезем номай, шешпіл музейін жүрдеде, халі onun аснеді цабырать. Он зарбушне тада шар мұқтавен музейі, онда съезд рабылны, тада шаундақ был рефтрибунал ішнеде шаундады цабыны. Пуры шреде малдага набулны хастар патриот, пинде дохыршер ширімміш шулдах Чуваш совет поэзиен реформаторы булзадана. Тован халықын мен авалдан бұны чілхи буянлық не дуйза, пулазы рузене шені сывы вижи барнелене. Шешпілмеші ұтларға хенде Чуваш халық сымақлығын жен, илет, юрырам, вегізұру чілгін ваттызен сымағы зен тұпмалы юмақ сен он үшін хывырт калаган сымақ сен шав халық сымақлығын пахалық, буянлық, оның совизене күжайд. Шешпілін шав пузыме, юрырабур, он үшін сыбыге юрырабур, он үшін шавралығы юрырабур, иккевелігі. Чигирли асананс аллитерации шав, хубузазызем тада ужызазызен. Кевелігі, кадаран гашкелзен, гашкигунын милги, шапы демішливе жеквіл чавашхалық юрезенжі кевеліг. Тебе майлагалазай шешпілмеші сұвы маржырны. Чавашхалық евали юргевелезе хаварны дезе галама бұлдағатпақ. Мүлесін чавашхалық юрезенжі пөдем шав кехімліхне, чи типпаллызене, шавралықне, пір шавра пір жуғыш, шавналып тажып, шешпілмеші хойын сылла бұтоны кибеле, үнендерзе, ширзағы варад. Ховатлы сывы вижине була, тыван jelhe зумы күржілі халықсын хушинже палармаллах шекленне. Шулзерен Чуваш поэзия буянланза, тенже жайынжех сарылма бушлана. Эбек түрік чілгізем хушине геппек. Вот силла бикытларах Тудар, Пушкарт, Якут, Казах, Узбек, Азербайджан чілгізенче, анжақта перін Чуваш чілгенче, силла ботоника, Европара сыхланзайылны силла бика, силла ботоника, тада иреклесова вижи Европара. Эбек мілі узугурна, эбек шал вижи беде шираятпыр. Вот Чуваш чілгі мілерек икенвал, үтті түрік халы хезем, иреклесова вижи бе шираймашы. Чілге ана туйма бамаш. Шак уйрымлықпа узу гурза, шешпілзі визене шымылланақ утмыла яхын jelhene гужарна. Шене әмірде шакыш малалла бұрад. Давила Пуани, был Камерунран кильня студентка, шешпілмешін шингу наги соввене, но я брань мұнылтым жынчел, шешпілмеші балыги бадынже иртне митингра, был шавынбек хавгаланза, вулазабаджа Давила Пуани, Чуваш патшалық университетінде Паянгунда ют шыржывзенчен келіне студент сем Чилай факультетра веренеші, шидес вғытра день. Шіре яғын чілгенеде күжарза, шыр түрлі чілгебе яныры шак, шешпілмешін сывы ергізем. Шешпіл поэзине тыван jelhe буянлығыбе қызықланаган вунжарысчақ тіпчені. Тілінмелле, пурде Чуваш гениен хыйне еверлігі үтті ятлы зумлы поэтсенжен пач уйрылзадыныне калашы. Ырадузы ви е юраду жирывы, кашни хайлавы тенже жайынжи шедевр.
шеш пельмешисов везенче пидюну май глаголзем. Төлензе гаймала. Я балаячи пиди захал. Ытларах ишкелеп алардаган сымақсем. Лозункылы, чинюлле, сывызен бевітха выл, халаха, малала чинме, шыне бурныш тума хавгаландармала болны. Onun лирикалы герои яланах іштывать. Үшхіл, ытларах крежет, чинет, үмітленет, шугышлать, пире малашлықыға мүндумалыне кыдарцағы варать. Каждый жолах, шеспел журалны гон, он балыгы патне, пустарнат пар, хошухне, нумайрах пустарначин, хошухне сагалдарах, чибахи бер пырат пар, шеспеле пустайма, шеспел вильны кунда, ибер шумыр живаде шорохи, коллег шеспел палагы батне, пустарнат пар. Шандик пурризем телейле, шулужат халаллыху, шуттелей бәтне теллевлен, талбынат сан халыху. Эс пірле, кевел сынарлын, чыважа ертсе бұран, улып сывыш, чын-чын арлын, кенжене хват паран. Чатлыхри халыға ялгышса жунаган жеребе жудатса, ыры буласлыға ертсе бұраган ченюлі халі, тыван челхе ялзенче де хавжазабыны вғытра уйрымақ керлі. Сумлыран да сумлы байыдымыр чываш халықне хавғаландыратха. Канаш районенже ертіне әмір веженжех елана гәне шешпілгі вайджы фестиваль гына мәне дырат. Тыван поэзибе кызыкланаган шәршер шкуладжине аслы вурны шүлежине дырса, чываш халығы жын узыллы жин булма булыжат. Хастарлы, күн удыллы булы, шыржывын хастар аджизе, будкайылын вәжі, анюлы, күншіл утынчен. Пулдаруллы врендеген земдырышныбе шкулзенже поэзия кружығы земешлеші. Чываш халығын пулас поэзия земжиденеші. Итлер хамана кумбек пулджа. Паджекренех савза галашно, пуплейны ошо на небе. Тыванчыл ежем, сан монашло, сосна ильдедіп черемре. Чывашчыл ин сасы янравло, хитре, аджашын ильденей. И бирде такшанах онланно, кашны шкуладжиех полей. Тыванчыл ин кашны самага, илемлі юры юмах, нихшанда кивельми ағақ пек, чунчарене хумхандарах. Янра тыванчыл ежем, паттыр, эспирін жын ялан кулан. Санумында пужа даят пыр, әмірібехес шунатлан. Пиделаю хальманитлизе бохырха, эспиде паллы чывашра, рашибиде палло, ос, талбыну нумай санра, эширып чун хавалло. Нумай пурынай марынчал, мал әмітлі булсам да. Сүнзел армас кірліні шал, чырю дапмас булсам да. Собузене буланымай, чыреміртем сигеші. Чунрада шешпілік нумай, пулнышын хабардеші. Эбир сана юратмаллах, эспирен жанешлені. Тарна юхтарны самаях, мен величен тертленні. Калас келет сана шавах, печемір, тау пуринжен. Эс беретни, сюньми будях, пирде хальхамленни жен. Шен зоводы дома дупса, хайлану собузем жен. Хол халухна хавхаланца, шутта духмаджани жен. Санчыне вю ялан паха, нихшан дамана смарчы. Эсчертне ожы буджаха, сюньмешкань пара смарчы. Самбек хырю чарелле, пулмашкан ондоласчы. Чываш чапне пичулле, шеклестезе шунасчы. Шешпелмеші әмірлехех чываш халығын жуне. Ыры бурны шулне кыдартаган тәріслік символы буласа жанас келет. Шеспел булман булзасын. Шак хойнди хравызымбек алыбыр. Хастарлы хыдудымлы полыр чыржывын хастара жизем. Е апла булзан черем хыпса шундар. Черем хыпса шунза севкел булдар. Севкел хаяр жилбевіші пәттір тары үтіде. Падалар іштаван чыржыва ебана величин. Шак савызым булман булзасын шеспелін. Чываш шиннин порны жінче. Перін халық мажурпа
самай халсырдарах булачы, нишлерех булачы, паян хебеге хватлы булаймасчы. Еп күн бірге келенмес деп. Паяны бір пиді вайлы халық, и бір паян пиді хватлы халық, пиді хамра-хамыр хаклама пелінеген ашетмест. Вот перешак чербек ресме, шыбах, шеш пельмеши, Петр Гузангай, Шемен Эльгер, тада ыты аслы савыжымырзем булужащеде.